Алмұрт иісі жұпар, тәтті дәмі бар, пайдасы мол жеміс. Бұл жемістің пайдалылығы ертеден ақ белгілі болған. Алмұрт ағашы әуелі ежелгі Қытай жерінде Куньлунь тауында пайда болған. Қытай халқы алмұрт ұзақ ғұмыр мен үлкен махаббаттың нышаны деп есептеген. Алмұрт ағашының діңгегі қатты, тамырлары терең және ол 100 жыл жасайды. Мереке күндері олар бір-біріне піскен жеміс немесе алмұрт ағашының бұтақтарын сыйға тартқан. Сондай-ақ, ертеде алмұртты нәзік жеміс деп те атаған. Себебі ол пішіні жағынан әйел затының сыртқы келбетіне ұқсас келеді. Алмұрт тек махаббат, нәзіктік, сыйластық белгісі ғана емес, денсаулық нышаны да болған. Ертеде алмұрт ағашының жапырақтарымен дене жарақаттарын таңған. Ал жаңа жемістен жас босанған келіншектерге күш жинасын деп дәм таттырған. Уақыт өте келе алмұрт жемісін ғалымдар тереңірек зерттеп, оның құпиясын аша білген. Оның құрамында А, В, С және П дәрумендері, органикалық қышқылдар, фитонцид, флавоноид, каротин кездеседі. Б9 дәрумені фолий қышқылы ағзадағы қан айналымын жақсартып, иммунитетті күшейтеді. Ал А дәрумені аскорбин қышқылы және кальций жүрек ауруларын алдын алып, сүйектердің қатаюына жол ашады. Алмұрт суық тию, өкпе және қан тамырлары аурулары кезінде таптырмайтын ем. Жүйке жүйесі және ас қорыту жұмысын жақсартады. Алмұрттың бір қатар сорттары йодқа бай. Сондықтан алмұртты йод тапшылығында душар болған жандар күнделікті пайдаланғанында жөн болады. Бүгінде емдік қасиетке бай алмұрт ағашының жапырақтары мен дәнін кейбір дәрілерге қосады. Кепкен алмұрт жемісімен қант диабеті, бауыр, бүйрек, өт, жүрек және инфекциялық ауруларын емдейді. Алмұртты көп мөлшерде аяғы ауыр келіншектер, емізетін аналар және балалардың пайдаланғаны жөн. Себебі жеміс құрамындағы калий, сүйек, тырнақ, шаш өсімін жақсартып, қан құрамындағы гемоглобин мөлшерін көбейтеді. Ал артық салмақтан арылғысы келетін жандар үшін күніне 3 стакан алмұрт шырынының не кепкен жемістерден қайнатылған компот ішкені абзал. Есіңізде болсын, піспеген алмұртты ешқашан пайдаланбаңыз. Қарт адамдарға қатты әрі қышқыл алмұрт сорттарын пайдалануға болмайды. Себебі оны асқазан ұзақ қорытады. Есесіне өзге де ішкі ағза мүшелеріне зақым келеді. Алмұрттан дәм татқан соң су ішуге, ыстық тамақпен ауқаттануға болмайды. Сондықтан да алмұртты ауқаттан соң пайдаланыңыз. Алмұртты ашқарынға жеуге де болмайды. Оны түскі ас мәзіріне қосқаныңыз жөн. Алмұрт гипоаллергенді өнім болып табылады. Алмұрт жемісінің құрамында қышымаға қарсы және антибиотикалық әсері бар заттар кездеседі. Сондықтан гастроэнтерологтар алмұртты өзге тағамдармен араластырмай жеуге кеңес береді. Ол арқылы алмұрт құрамындағы заттар ішек жолымыздағы зиянды микроағзалардан тазартып, ас қорытуды жақсартады. Бір алмұрт жемісінде жасұнық тәуліктік мөлшерінің 20%, С дәруменінің 10% және 6% калий бар. Таңғаларлық, бірақ жұмсақ әрі шырынды алмұрт жемісі тістеріміздің беріктігіне де көмектеседі. Алмұрттың құрамында кальций мен фосфор бар. Олар бірігіп тіс кіреукесін қатайтады. Алмұрт жемісінің құрамында Е дәруменінің көп мөлшері бар. Ол әйел адамдарға сұлулығы мен жастығын сақтауға көмектеседі. Басқа жемістермен салыстырғанда алмұрт мырыш, бал, ванадий, молибден, никель, фтор, йод секілді пайдалы элементтері өте көп. Оның жазғы сорты марганецке, ал қысқы сорты темірге бай. Үнді ғалымдары алмұрттың жас жапырақтарында фенол болатынын айтады. Бағзы заманда бұл жапырақты жұлып, саңырауқұлақ ауруларының тері қабынуының алдын алған. Алмұрттың жапырақтарын барлық елде тершеңдікке қарсы қолданады. Алмұрт шырыны аптап ыстықта шөліңізді қандырады және дене температурасын тұрақты ұстайды. Бұл жеміс күйзелісті жеңіп, көңіл күйіңізді көтереді және жүрек қағысын жақсартып, ас қорыту жолдарын тазалайды. Кептірілген алмұрттар семіруден сақтап, қант диабеті, цистит, бүйрек ауруларының алдын алады. Ол үшін күніне жарты стаканнан 4 рет ішіп тұруыңыз керек. Іш өтіп ауырған кезде алмұрт кеселі өте пайдалы. Оны әуелі жинап, кептіріп, қағазға сақтап, салқын жерде ұстаған дұрыс. Алмұрт қайнатпасы және шырыны бүйректегі тастан құтылуға көмектеседі. Оны күнделікті уақытымен пайдаланып, тастан бір жолата құтылуға да болады. Алмұрт мыңдаған жыл бойы халықтық медицинада простатитке қарсы қолданды.